Словакияның жаңа президенті отанына қызмет етудің теңдессіз мысалын көрсетіп отыр. Наурыздың 29-ында сайланған Андрей Киска мемлекет басшысы лауазымын атқаратын бүкіл мерзім бойына айлықтан бас тартты. Ол тіпті сайлау алды науқанға да өз қаражатын жұмсапты. Және шығын мөлшері президенттің 5 жылдық жалақысынан асып түскен екен. Словакия президентінің табысы жылына 600 мың евро, ал Андрей Кисканың жылдық пайдасы шамамен 700 мың евроға тең. Киска саясатқа жақында келген, дегенмен ол бұған дейін де өз елінде онкологиялық ауруларға шалдыққан балаларға көмек көрсететін мейірімді періште бейкоммерциялық қордың негізін салушы ретінде өте танымал болған.